Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Ел үкіметінде кадрлық ауыс-түйіс. Президент Нұрсұлтан Назарбаев Кәрім Мәсімовті ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы етіп тағайындады. Демалыс күндері Рим папасының өкілі, Рим католиктік шіркеуінің кардиналы Анджело Амато Қарағандыға келеді. Дін өкілінің жұмыс сапары дін қызметшісі Владислав Буковинскийді беатификациялау рәсіміне арнамақ. Бокс сүйер қауым осы күздің жекпе-жегін тағатсыздана күтуде. Осы аптаның сенбісінен жексенбісіне қараған түні қазақстандық былғары қолғап шебері Геннадий Головкин кезекті жекпе-жегін өткізеді. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев 8 қыркүйек күні Кәрім Мәсімовті ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы қызметіне тағайындау жөніндегі жарлыққа қол қойды. Әзірге министрлер кабинеті басшысының қызметін бірінші вице-премьер Бақытжан Сағынтаев атқаруда. Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық қауіпсіздік комитетінің басшылық құрамымен кездесу барысында Владимир Жұмақановтың Қазақстан Республикасы президентінің кеңесшісі болып тағайындалуына байланысты төраға қызметінен босатылатынын айтты. Сондай-ақ мемлекет басшысы ұлттық қауіпсіздік комитетінің жаңа төрағасы Кәрім Мәсімовті таныстырып, үкімет жаңа құрамы бекітілгенге дейін өз міндеттерін атқара беретінін атап өтті. Конституция бойынша, заң бойынша бүгіннен бастап үкімет таратылады, жұмысын тоқтатады. Сондықтан ендігі мен жарлық қабылдағанша үкімет өз жұмысын ары қарай бастай береді. Үкіметтің басшысы тағайындалғаннан кейін мен жарлықпенен басқасын тағайындайтын боламын. Ол ұсынысты жаңа үкімет басшысы енгізеді. Бүгінгі таңда аймағымызда 5 қоғамдық комиссия құрылып жұмыс істейді. Олар бюджеттік, құқықтық, заңды тұлғалар мен азаматтардың қоғамдық бақылауының өтініштерін қарау мәселесі және жер реформасы бойынша жұмыс атқарады. Орталық коммуникациялар орталығында қоғамдық кеңестің жұмысына қатысты брифинг болып өтті. Осы жолғы жиын әлеуметтік еңбек қарым-қатынастары бойынша сұрақтарды шешуге бағытталған. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Басқосуда бақылаушылардың атқарған жұмыстары таныстырылып қарастырылды. Қарағанды облысында қоғамдық кеңес комиссиясы құрылғаннан бері қалалар мен аймақтарда құқықтық актілер бойынша 206 жоба қарастырылған. 2016 жылдың 10 маусымынан бастап Қарағанды облысы қоғамдық кеңесінде қабылдау бөлмесі құрылды. Мақсаты облыс тұрғындарын толғандыратын мәселелер мен ұсыныстарын қарастыру. Қабылдау уақыты әр аптаның жұмасы сағат 4-тен 6-ға дейін. Сонымен қатар ағымдағы жылдың маусым айынан бастап қоғамдық кеңестің ресми сайты жұмысын бастады. 2016 жылдың қыркүйек айынан бастап жүйелі түрде қоғамдық кеңестің жұмыстарын жариялайтын телебағдарламалар ұйымдастырылып, эфирге шығару жоспарлануда. Бұл Қарағанды облысының тұрғындарына өзекті мәселелер мен сұрақтар бойынша талдау жасап, ұсыныстар даярлауға көмектеседі. Бұдан бөлек жүйелі түрде дөңгелек үстел жиындарында өткізіп тұрамыз. Айта кетейік, Қарағанды облысында қоғамдық кеңес құрылғаннан бері 6 отырыс өткен. Сондай-ақ бір ірі көлемдегі жиын ұйымдастырылып, 12 комиссия отырысы болды. Қазіргі таңда қоғамдық қабылдаудың жұмысына барлық облыстық басқармалар тартылған. Қабылдау күні азаматтардың сұрақтарына жедел жауап беру мақсатында әр басқармада жедел желі телефонында бір маман бекітілген. Ұйымдастырылған жұмыс мемлекеттік органдардың қоғамдық кеңес қызметіне қызығушылықтарын білдіреді. Қарағанды облысының қоғамдық кеңесі 2016 жылы 19 ақпанда қалалық мәслихаттың шешімімен құрылған болатын. Бірлестіктің құрамына 25 адам кіреді. Оның ішінде 3-і мемлекеттік қызметкер, 6-ы қалалық және облыстық депутаттар, ал 16-сы қоғам қайраткері. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар биыл Құрбан айт мерекесін ерекше атап өтпек. Қыркүйектің 12-сінен бастап мұсылмандар Алла разылығы үшін 3 күн ішінде құрбан шалатын болады. Сонымен қатар діни мерекеге орай ұлттық ойындар ойнатылып, жәрмеңке де ұйымдастырылмақ. Сондай-ақ концертті бағдарламалар да жоспарланған. Бұдан бөлек көпшілік құрбандық мал шалғанда тазалықты да ескерген дұрыс дейді имамдар. Құрбан айт мұсылмандардың ең ұлы мерекесінің бірі. Бұл мейрамда адамдар мал шалып, өздерінің ғибадатын өтейді. Қаламызда құрбан шалуға үш орында арнайы қасапхана дайындалған. Олар Көкпекті елді мекенінде және Резников көшесі 18, Складкая көшесі 1 мекенжайында орналасқан. Көкпекте қасапханамен қоса жәрмеңке мен концертті бағдарлама өткізуде көзделген. Құрбан малы айт намазынан кейін ғана шалынады. Құрбан айттың бірінші күні облыстық орталық мешіт ауласында спорттық сайыстар да ұйымдастырылмақ.
Өткен жылдағыдай қазақша күрестен біріншілік болады. Арқан тартудан, сосын кірек өтеруден және де қол күресінен биыл сондай біріншіліктер жарыстар өткізбекпіз. Осы мешіттің алдындағы өткізілетін жаңағы шарада халықтар ассамблеясының мұсылман өкілдерінің бәрі атсалысады. Сонымен қатар мешіт алаңқайында ерлерге, әйелдерге және балаларға үш кигіз үй тігіліп, ас беріледі. Бұл кигіз үйлерді қаламыздағы үш мешіт өздері тігеді. Оған қоса түрлі диаспоралар ұлттық киім киіп, өздерінің ұлттық тағамынан көпшілікке дәм татқызады. Бұл жолғы мейрамның тағы бір ерекшелігі мешіт ауласында жәрмеңкеге де орын белгіленген. Онда таза адал тағамдар, түрлі қолөнер бұйымдары сияқты заттар сатылады. Көпшіліктің пікірінше, бұл мерекені аса құрметпен қарсы алған дұрыс. Құрбан шалу. Но Алланың разылығы үшін істелінетін нәрсе ғой, әрбір істелінетін нәрсе Алланың разылығы үшін істелінетін нәрсе. Сондықтан ол өте маңызды әрі жақсы мереке болып саналады ислам дінінде. Құрбандық шалдым деп артықшылық жасап қоймау керек қой, шектен шықпау керек те бір жағынан. Әрбір бір нәрсенің шегі болады ғой. Оны құрбандық шалып отырмын, жақсылық болады деп артық кетпеу керек бір жағынан. Үйде шелпек пісіреміз, бауырсақ пісіреміз. Дайындалып дастархан басында әрдайым өз болып тұратын нәрселер ғой бәрі жылда жылда. Иншалла алла нәсіп етсе бір жақсы бір құрбан шалып ауыз бекітіп осы арафа күндерден бастап дұға етіп барлықтарымен жаңа жақсы ой пікір жаңа жиналып кімнен біреуді ренжіткен болсақ бәрімізден кешірім сұрап татуласып солай алдымен бисмилламен сою керек құрбан айттың бірінші күні ең абзалы деп айтылады ғой. Сол бүкіл бәле, бүкіл жамандық осы сол қанның жаңа несімен жуылады ғой. 42-тің 12-сінде кешке құрбан айт мейрамы шалқыма концерт залында жалғаспақ. Мұнда әр мешіттен келген барлық ұлттың Құранды жаттаған 12 жасқа дейінгі балалары өз қабілеттерін көрсетеді. Ал 42-тің 14-інде Үштөбе елді мекенінде жасөспірімдер арасында Жігіт Сұлтаны ұйымдастырылмақ. Бас имам бұл жолы құрбан шалуға ниеттенген жандарға тазалықты қатаң сақтауды ескертеді. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. 11-ші қыркүйек күні аса қасиетті Фатимдік Дева Мария кафедральды шіркеуінде танымал дін қызметшісі Владислав Буковинскийді беатификациялау шарасы өтеді. Діни рәсімді Рим папасының өкілі кардинал Анжело Амато басқарады. Шараға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те қатысады деп күтілуде. Шіркеу қызметкерлері әулиені арнайы михрабта жерлейді. Рәсімнен кейін шетелдік қонақтар мен қарағандылық католиктер органдық музыка концертін тамашалай алады. Дін қызметшісі Владислав Буковинскийдің шығу тегі поляк. Ол діни көзқарасына байланысты Қарағанды аумағына жер аударылған болатын. 40-шылдардың соңында ГУЛАГ лагерлерінде болды. Жезқазғандағы степлакта 10 жыл отырған. Бұдан кейін өз отанына оралу мүмкіндігі бола тұра Қарағандыда қалып шіркеуде қызмет атқарады. Беатификация в католической церкви. Беатификация дегеніміз дін қызметкерін әулелер қатарына енгізу. Бұл алғашқы кезең. Бұдан кейін барлық шіркеу қызметкерлері оны әуле ретінде танитын болады. Біз оны сенімді түрде әуле деп тани аламыз. Оның жүріп өткен жолы баршамызға үлгі боларлықтай. Буковинский әкейді жайдан жай әуле деп танымады. Шіркеу қызметкерлері бірнеше жыл бойы оның өмір баянына қатысты деректерді жинаумен айналысқан. Сөздерінше, әулеінің өмір жолында көптеген таңға жайып сәттері бар. А потом в 41-м году опять начинается война. 1941 жылы соғыс басталғанда лагерде тұтқында болғандарды кеңес үкіметі ату жазасына кесе бастады. Бұл кісі ажалдан аман қалған. Атылатын адамдардың тізімінде болып, кесілгенімен бұл кісіге оқ тимеген. Соғыс жылдары діни қызмет атқарып елге көмектескен. Ұлтына, нәсіліне қарамай бәріне қол ұшын созған. Кезінде өзіне оқ атқандарды ажалдан арашалап қалған. Бүгінде кафедралды шіркеуде Ватиканнан келетін жоғары дәрежелі қонақтарды күтіп алу дайындықтары жүргізіліп жатыр. Қасиетті рәсімге 1000-ға жуық католик пен аймағымыздың басқа да дін өкілдері қатысады деп күтілуде. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков келген қонақтарды өзі күтіп алады. Это мероприятие имеет такое важное значение. Бұл шараның маңыздылығы жоғары. Рәсім ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы аясында өтіп отыр. Аталмыш шара көп ұлтты мемлекетіміздің ішіндегі татулық пен ынтымақтастықты нығайтуға бағытталған. Рәсімге қатысуға әлемнің көптеген мемлекеттерінен қонақтар келеді деп күтілуде. Шіркеуде рәсімге сай әулиенің денесінің бөлігі жерленетін михраб дайындалған. Владислав Буковинский Қарағандыдағы зираттардың бірінде жерленген. Этот саркофаг будет помещен
Здесь, этом алтаре. Қасиетті рәсім әлемнің 40 мемлекетінде тікелей эфирде көрсетілетін болады. Сондай-ақ демалыс күндері кардинал Карлак саяси тұтқындар мұражайы мен Спасскідегі Карлак тұтқындарына орнатылған мемориалға барады деп күтілуде. Ал беатификация рәсімінен кейін шіркеуге келушілерге маэстро Чезаро Манчини жетекшілігімен өтетін органдық музыка концерті қуаныш сыйлайтын болады. Алмас Мұсабеков, Жасылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. Қазақстандық Зульфия Габдулина Рио-де-Жанейродағы паралимпиада ойындарында ел қоржынына алғашқы алтынды салды. Жерлесіміз 100 метр қашықтыққа еркін стилде жүзуден әлем рекордын жаңартты. Зульфия Габдулинаның жасы 50-де. Алғашқылардың бірі болып паралимпиада чемпионын ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев құттықтады. Жамбыл облысының тумасы, әлемнің 6 дүркін чемпионы және Азия пара ойындарының чемпионы, әлемнің қола жүлдегері. Спортшы әлем рейтингінде үздік 8-дікке кіреді. 8-ші қыркүйекте Маракана стадионында Рио 2016 паралимпиада жазғы ойындарының ашылу салтанаты болып өткен еді. Қазақстан құрамасынан көк байрағымызды астаналық жүзуші, халықаралық деңгейдегі спорт шебері, Қазақстан Республикасының абсолютті чемпионы және Лондондағы 2012 жылғы паралимпиада ойындарының қатысушысы Әнуар Ахметов ұстап шыққан болатын. Әлемдік жарыс 17-ші қыркүйекте аяқталады. Рио 2016 паралимпиада жазғы ойындарының жабылу салтанаты 18-ші қыркүйекте өтеді. Геннадий Головкин Келл Брукпен жекпе-жек үшін спорттық мансабындағы ең ірі сыйақы алатын болды. Британдық ақпарат агенттіктерінің хабарлауынша, бокс кешінен кейін қазақстандық былғары қолғап шеберінің есеп шоты 4 миллион доллармен толығады. Бұл Triple G үшін әзірге рекордты сома. Бұған дейін Головкин соңғы 2 кездесуінде әр жекпе-жегінен 2 миллион доллардан табыс тапқан еді. Айта кетерлігі, қазақстандықтың қарсыласы Келл Брукта бокс кешінен 4 миллион доллар сыйақы иеленеді. Британдық үшінде бұл өміріндегі рекордты табыс. Кеше Лондонда қос тараптың өкілдерінің қатысуымен жекпе-жек алдындағы соңғы баспасөз отырысы болып өтті. Жерлесіміздің қарсыласы бойында еш үрей жоқ екендігін айтты. Келл Брук жекпе-жекке дайындығын ғылыми есептер бойынша жүргізген. Шаршы алаңда нәтижесін көрсетіп, атынан ат үркетін Геннадий Головкинді жеңіп, айды аспаннан бірақ шығарамын деп отыр. Бұл мен үшін үлкен жекпе-жек. Қос чемпион, екеумізде жеңіліс көрмегенбіз. Мен өзімнің жаттықтырушыма, командама сенемін. Біз үлкен дайындық жасадық. Осы демалыс күні мен бүкіл әлемді таңғалдырамын деп ойлаймын. Ал Геннадий Головкин болса алдымен өзінің командасы мен демеушілеріне және жанкүйерлеріне алғыс айтты. Алдағы жекпе-жекке үлкен жауапкершілікпен келдім дейді ол. Қарсылас таппай біраз қиналған жерлесіміз британдықтың жұдырықтасуға келісім бергеніне ризалығын жеткізді. Мен Келл Брук пен оның командасына құрмет көрсетемін. Ол ауыр жекпе-жек болатынын түсіне тұра жұдырықтасудан қашпады. Келл мықты боксшы. Лондон тұрғындары мен барлық жанкүйерлеріме алғыс білдіремін. Баспасөз жиынынан кейін қос боксшы әдеттегідей бетпе-бет көз түйістіру рәсімін өткізді. Еске сала кетейік, Геннадий Головкин мен Келл Брук арасындағы жекпе-жек 10-шы қыркүйек күні Лондондағы 20 мыңдық O2 аренада өтеді. Бокс кешінде бос орын болмайды деп күтілуде. Жанкүйерлер сатылымға түскен билетті бар жоғы 12 минуттың ішінде талап әкеткен. Бұдан бөлек әлемнің миллиондаған көрермендер былғары қолғап шеберлерінің өнерін тікелей эфирден тамашалай алады. Елімізде жерлестеріміздің жұдырықтасуын Қазақстан және Қазспорт арналары көрсетеді. Көрсетілім Астана уақытымен кешкі сағат 23:00-де басталады. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.